Ақтауда Роза Айдарбаеваның жеке концерті өтті. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі 72 жасында ақжарматты күйге шымберді. 2,5 сағатқа жалғасқан өнерге ішінде Қазақтың жетіге мектебінің өкілдерінің шығармаларын күйші мен оның шәкірттері орындады. Роза Айдарбаева өңірдегі күй өнерінің әрін тайдырмай, нәрін жоғалтпай жеткізіп жүрген саңлақ, Құрманғазы мен Дина дәстүрін жалғастырушы, бар ғұмырын қасиетті өнерге арнаған жан. Сіз мына Маңғыстаудың күй өнерін жоғары дәрежеде дәріптеп, нотаға түсіріп, үлкен келешек ұрпақ үшін шығартыңыз, өзіңіздің үлесіңізді қосып жатырсыз апай. Қазақта сырлаяқтың сырында кетірмей, жаңа Ақылбек бауырымыз айтпақшы, жүзге келіп ортамызда амансау жүре беріңіз, сізге зор денсаулық тілейміз. Кеш шымылдығы қартбайдың күй басы күйімен түрілді. Әрі қарай өнерсүйер қауым Махамбеттің қайран нарын, Құрманғазының қайран шешем, Динаның қарағасқа атты туындыларын тыңдады. Күйшілер әулетінен шыққан дарын иесі Роза Айдарбаева талай шәкіртте тәрбиелеген, шығармашылық кеште күйшінің ізін жалғастырушылар төбе көрсетті. Қазақтың сонау күйдің жеті мектебі болса, барлық жеті мектептен күйден сусындадық. Және де Роза Айдарбаеваның әкесі Тайман Айдарбаевтың шығармашылығынан, Роза Айдарбаеваның өзінің шығармашылығынан барлық өздерін туындысын тамашаладық. Және де өзінің шәкірттері, көптеген конкурстардың лауреаттары, колледж қабырғасында оқытқан, және де кішкентай бүлдіршіндері де мектеп қабырғасында оқып келе жатқан шәкірттер де өнер көрсетті. Айта кетуіміз керек, Роза Тайманқызының шәкірттері көптеген еліміздің түкпір-түкпірінде қызмет жасап жүр. Менің ақжарма кешім осы бірталай жылдан бері, енді мен кішкене пенсияға шыққасын бір 7-8 жылдай демалып қалдық. Бірақ енді мен концерттерге шығып жүрдім, колледжде сабақ берем. Енді осы өзім халыққа бір есептік концерт ретінде бүгінгі кешімді өткіздім. 2,5 сағат бойы күй тыңдап, ұлттық өнерге сусындаған көрерменнің күйшіге деген ықыласы да ерекше болды. Ақсындар Табылды, Нәдіржан Спандияр, Дидар.